Илон Масктың SpaceX компаниясының капсуласы халықаралық ғарыш станциясымен түйісті. Dragon кемесінің бортында адам емес, манекен бар. Оны орбиталық бекетте америкалық Энн Маклейн, канадалық Дэвид Сент және ресейлік Олег Кононенко қарсы алды. Осылайша ақштың ұлттық ғарыш агенттігі НАСА 8 жылдан бері алғаш рет халықаралық станцияға өз күшімен адам жіберетін мүмкіндікке ие болып отыр. Айта кету керек, америкалық астронавттар 2011 жылы шаттлдар қолданыстан шығарылғаннан бері орбитаға ресейдің Союз кемесімен ұшып жүр. Жалпы алғанда НАСА бір-бірімен бәсекелес SpaceX пен Boeing компанияларына Америка жерінен ғарышқа адам аппаратын ракета жасату үшін 6,8 миллиард доллар төлеген.